Ырғызда ауыл шаруашылығы жәрменкесі өтті. Мұнда да ет және ет өнімдеріне сұраныс жоғары. Шаруа қожалықтары бұл күнге арнайы дайындалып, жылқы мен мүйізді ірі қара етін ұсынды. Ал аудан халқы базар бағасынан арзан өнімді лезде сатып алды. Тақырыпты жәрмекеге қатысып келген тілшіміз Ерлан Мұхан жалғастырады. Мирасит Мағамбетова жеке кәсіпкер. Нұра ауылында шағын шаруа қожалығы бар, ірі қара өсіреді. Аудан орталығында өткен жәрменкеге сиыр етін әкелген, сұраныс жоғары. Қыстың қамын ойлаған тұрғындар лезде сатып алды. Жәрменкеге 240 келі алып келді. Сиырдың еті. Оның 150 келісін саттық. Ауыл тұрғындары жақсы алып жатыр ма? Жақсы алып жатыр. Бағасы қаншада? Мұндарым тегеде сатпатымыз еттім. Бүн сиырдың етінен 30 келі ет алдым. Енді қазір 20 келі бір жылқының етінен алайын деп тұрым. Өте жақсы көңілімнен шықты. Таңғы 9-да басталған жәрменкеде 4 ауылдық округтің шаруа қожалықтары өз өнімдерін ұсынды. Негізгі сұраныста ет өнімдері. 800 келі ірі қара, 300 келі жылқы, 50 келі қой еті және 500 келі балға келінген. Бәрі базар бағасынан 10% арзан. Мәселен, сыр етінің келісі 1400 теңге, қой еті 1200 теңге, жылқы еті 1600 теңгеден сатылды. Ырғыз балығының келісі 400 теңге болды. Әр апта сенбі күндері өтеді. Округтарды екі бөлініп, ауданда 7 округ бар. Орталық округ, Ырғыз ауылды округ постоянно қатысады, қалған 6 округты екі бөліп, апта сайын сенбі күндері осындай ауыл шаруашылығы жәрменкесін ұйымдастырып тұрады. Жәрменке мерекеге ұласты. Білекті жігіттер арқан тартып гыртасын көтерді. Ерлермен қатар әйелдер де білек күшін сынады. Шара соңында спорттық жарыстардың жеңімпаздары марапатталып, оларға сыйлық берілді. Ал мәдениет үйінің өнерпаздары ән шырқап келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Ерлан Мұхан, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.